тұрғындардан алаяқтық жолмен жүз миллион теңге жымқырған халыққа қызмет көрсету орталығының маманы сотталды ол бір ғана адамнан жиырма гектар жер учаскесін оның атына жекешелендіріп беру тестілеу орталығын ашып бірге жұмыс істеу мемлекеттік бағдарламалар бойынша пәтерді арзан бағаға алып беру сынды қызметі үшін жүз миллион теңге алған көрінеді ал тағы азаматқа мемлекеттен жеңілдетілген бағада баспана алып беремін деп жетпіс миллион теңгеден аса мөлшерде зиян келтірген халыққа қызмет көрсету орталығ қызметкерінің кінәсі сотта дәлелденіп бас бостандығынан айырылды сотталушы кінәсін ішінара мойындағана шын етпен өкінбегені жәбірленушілердің аса ірі мөлшердегі талаптары жалпы 179 миллион теңгеден асатын залал сомасы өндірілмегені және жәбірленушілердің кешірім бермегені заңмен көзделген бас бостандығынан айыру қатаң жаза тағайындау пікірлері ескерілді сот айыпталушыға қылмыстық кодекстің 190 бабы бабы 4- бөлігінің екінші тармағымен 6 жыл сегіз ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады да сот қалысы мен сотталушының жасөспірім балаларына қамқоршы тағайындау өсі тұрғылықты мекен жайы бойынша қорғаншылық және қамқоршылық жұмысын дамыту бөліміне жүктелді айта етек, сот үкімі заңды күшіне енген жоқ